Елімізде алаяқтардың жаңа түрі пайда болды. Хакі қулар өздерін президент жандағы комиссияның мүшесіміз деп таныстырып, ауқатты кәсіпкерлерді тақырға отырғызып жүр. Айласының жүзеге асыру үшін тіпті елдің алдында жалған медальдармен марапаттайды екен. Әбден сеніміне кіріп алғаннан кейін ойдан құрастырылған ұйымдарына қаржылай қолдау көрсетуін сұрап, миллиондарын қағып алады. Тілшіміз Нұртілеу Жылқышыбай толып тұрсын. Бұл жақында ғана Алматыда өткен Бивумен Орталық Азия форумының марапаттау сәті. Видеода ауқымды шараның ұйымдастырушысы Жанна Канға медаль тағылып жатыр. Бір қарағанда еш күмән келтірмейсің, бірақ ел алдында тағылған төс белгінің жалған екені кейін анықталды. Ал сахнаға шығып марапаттаған жас жігіт кім? Оған мұндай құзырды кім берді? Арнұр Әпсейітов ойдан шығарылған сый құрметті анау мынау емес, президент жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жөніндегі комиссия атынан табыс еткен екен. Подобные мошенники создают свои ИП. Мұндай алаяқтар өздерінің жауапкершілігі шектеулі серіктестіктерін, жеке кәсіпкерлігін шынайы мемлекеттік органдардың атауларымен құрады. Мысалы, қандай да бір тергеу түрі бойынша департамент деген сияқты. Сөйтіп өздеріне жалған қызметті құжат жасап алып, кәсіпкерлерді іздейді, немесе мемлекеттік мекемелерді ақша бөлуге мәжбүрлейді. Ақтау қаласында осындай алаяқтардың бірі өзіне жер бөлуді сұраған. 21 жастағы Арнұр Әпсейітов деген азаматты антикор былтыр ұстап, 2 айға қамауға алған, кейін сот шешімімен 5 жылға бас бостандығынан шектелген. Өйткені өзін жастар ісі жөніндегі сенатор деп таныстырып, бір компаниядан 20 миллион теңге бопсалаған көрінеді. Яғни қазір ол пробациялық бақылауда жүр. Сотталған азаматтың уәкілетті органға хабарламастан әкімшілік аумақтық бірлік шегінен тыс жерлерге шығып, ол жерде ойын-сауық мекемелеріне барғаны және өзін президенттің сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатына жәрдемдесу орталығы төрағасының кеңесшісімін деп таныстырғандығы анықталды. Және Қазақстан Республикасының құрметті азаматы іс-шараларға қатысып телеарналарға сұхбат берді. Сот шешімімен пробация қызметінің ұсынысы қанағаттандырылды. Заңгерлердің айтуынша, әккі қулар ел алдында жалған медаль табыстау арқылы ауқатты кәсіпкерлер мен мемлекеттік қызметкерлердің сеніміне кіреді. Грамоталар белгілі бір адамдарға беріледі. Мақсаты соларға құрмет көрсету арқылы көздеріне түсу. Көбіне олар ірі кәсіпкерлер мен мемлекеттік қызметкерлер болады. Әбден сеніміне кіріп алғаннан кейін оларға неше түрлі ойдан шығарылған жалған жобаларды айта бастайды. Осылайша кәсіпкерлер мен мемлекеттен қаржылай қолдау алып отырады. Сондықтан өзін төраға басшы деп таныстырған кез келген адамға сене бермеу керек дейді сарапшылар. Ешбір мемлекеттік органда тіркеуде жоқ, бірақ жалған компанияларының атауына департамент, басқарма деген сөздерді жалғап, талай азаматтарды құрығына түсіруі мүмкін. Түрлі ұсыныстармен келген компания күмән тудырса, тексеру үшін ұйымның кеңсесіне хабарласып, немесе сайтын желден іздеп көрсеңіз жеткілікті. Нұртілеу Жылқышыбай, Сергей Ковтун, КТГ, Алматы. Yeah.